Әлгі 5000 теңгені қолыма ұстап жүрген сияқты едім. Білмеймін ғой қайда түсіріп алғанымды. Осы маңайда 5000 теңгемді жоғалтып алдым. Егер тауып алғандар болса, 47-ші дом, 3-ші пәтерге әкеліп беріңіздерші, өтініш. Не болды, мам? Жаңағы ақша мәселесі не болды? Ой, мама, сіз де қоя тұрсаңызшы. Білесің ғой, маманың денсаулығы шамалы нашарлап қалған еді. Соның еміне қарызға ақша бере тұрасың ба? Е, Коля, е, лохотрон үшін мамаңды тығатын боласың ба, не? Қазір кіргеннен кейін сөйлесем ғой. Жаңа анам дүниеден озған деген едіңіз. Абонент байланыс аясынан тыс жерде. Дыбыстық сигналдан соң хабарлама қалды. Иә, анам дүниеден өткен. Өмір бойы анама қанша қоңырау шалсам да, оған бармайды.